Саламатсыздар ма, достар. Бүгін коэффициент Пареско-ен танысамыз. Я, ол коэффициенттер білесіздер Пареско не екенін. Я, Паресконы біз осы видеода танысқан болатынбыз. Және сіздер осы біліп жүремінде плейлисттен барлық видеоны қарап шығыңыз. Себебі тек қана осы видеоны қарамай. Себебі бір емес бірнеше рет қараған жақсы, себебі енді өзіңізге өте керек барлық видеоны міндетті түрде қарап шығу керек. Видеоның соңында осы плейлист шығады біліп жүреміндегі. Иә, сонымен Пареско дегеніміз, Пареско коэффициенті дегеніміз, мысалы сіздерде мысалы қараңыздар, специя лечивания деп, мысалы ретінде бір команданы алдық, менде 1.90 болса, сіздерде сіздерде 1.90 болса, бірақ менде басқаша болады. Мынаны қараңыздар, специя лечие 1.90, одан бізге қазір калькуляторға кірейік. Менде осында 50%-ке қиып тастаған Пареско коэффициент. Мен оны біріншіден один икс беттен байқадым, бірінші қараймын. Бана сканер деген басқаша коэффициент көрсетеді, яғни жоғары коэффициент. Ал один икс бетке кіремін, коэффициенттер төмен. Неге деп басым қатып жүрді, қалай болды деген. Уақыт өте келе түсіндім, мен позитив бетке жаздым осылай, неге осылай деп. Сізді, яғни сканердің программистері айтты, сізді яғни ерекше Пареско жасады дейді, яғни коэффициентпен Пареско жасады дейді. Мен түсіндім содан кейін, яғни бұл жаңа бір Паресконың жаңа түрі. Мысалы сіздерде 1.90 болса, менде 0.50, менде 1.40 деп тұрады. Ол өте невыгодно, орысша айтқанда. Яғни ол бармайды мүлдем. Олимпты неге көрсетіп отырмын? Олимпты де дәл осындай. Менде де біріншіден коэффициент мүлдем сәйкес келмейді. Один икс бетті кішкене былай былай ставка қоюға болатын болса, ал один икс бетті мүлдем өте жаман қиып тастады. Яғни былай 50 мың, 70, 80, 90, 100 мың қоя беруге болады, бірақ өкінішке орай коэффициенті өте жаман қиып тастады. Негізі олимпте ондай баяғыдан бар, бірақ білдіртпей қиятыны өте бұл ерекше болды. Мысалы специя лечие 1.90, міне көрдіңіздер ма, мен өз аккаунтыма кірдім, 1.60. енді қалғанын білмеймін қаншаға есесек. Мына қараңыз, мүлдем не выгодно, өте қиын, вообще нереально ставка қою мүмкін емес. Міне 1.60 қайтадан, яғни өте қиын. Міне енді аккаунтымнан шығып кеттім, міне 1.90. сондықтан сканер коэффициент көрсетіп жатқанда сіздерде басқаша болып кетсем, онда сіз ақшалай емес коэффициентпен Пареско жасады, соғанда мән беру керек. Бұл өте ерекше Пареско мен үшін. Мен мұндайды күткен жоқпын. 200 мыңға сатып алған курста маған осындайды айтқан жоқ. Міндетті түрде вилка туралы қарап шығыңыз, егер мен үйренемін десеңіз барлығын.